қазақстан әскери қимыл жүріп жатқан аймақтардан 600 адамды қайтарды олардың көбі әйелдер мен балалар бұл туралы ақш мемлекеттік хатшысының оңтүстік және орталық азия істері бойынша көмекшісі элис уэлс хабарлаған ақш мемлекеттік департамент аймақта бейбітшілік пен қауіпсіздік сақтау бойынша еліміздің жасап жатқан еңбегін жоғары бағалап орталық азия елдерімен ынтымақтастықты нығайтудың маңыздылығын атап өтті осыған байланысты си плюс бір форматында өткен сартқыстер министрлерінің кеңесуіне ерекше мән беріліп отыр бұл басқосуда ақш мемлекетті қаршысы майк помпео орталық азиядағы 5 мемлекеттің министрлерімен кездескен элис мәлімде мәлімдеуінше ақш жасақшыларының туыстарын қауым өміріне қайта ендіру бойынша орталық азияға қандай техникалық жәрден беру мәселесіне көңіл бөледі сондай ақ ол брифингте қазақстанда терроризмге қарсы жаһандық форум аясында өтетін ақылды қалалар конференциясында да өтті өз азаматтарын қайтары боларда қалай қоғамға ендіргені туралы ақпарат бүлі бізге өте пайдалы болмақ дейді ол